Zülfü Bağız'ın çarşıda da sırağan idim. Bu yolda şuluk bir sırağını birim iken, birim ele özgermedi miken cevabınız. Sizin için bəxetli nerse? Bəxetli mi diyen sırağı var idi? Eymine inna salavi, siz bəxetli mi Zülfü apa? Білесің, бір күнні, міне бүгінгі күннің несін алсақ, илде, дүнияда біз айырым яшай алмайбыз бейтінде. Біз аңа күнде телевизор арқылы, радио арқылы болса да біз қатнашабыз, бары бірге қойнап яшайбыз бейтінде. Біз бейтінде бұл менеке төгіл деп шетке ітіп қоя алмайбыз, бұл проблема. Чүнки біздің балалар бар, ұнықлар бар, біз аңа шетте қала алмайбыз бірінші шетте. Шынан кештен ятам, ойлап, не айтам, өзім шындай сұрау бердім, айтам, мен бақытлымын. Мен бақытлы болармын, әгерде соңғы жолға мені балаларым ұзатса. Міне бүгінгі күнде мен бақытлы. Конечно, бақытның түшіншәлігі ол әкірінеп өзгері ол. Например, қазір мен шушы ешті, қазір кімніңдір қолына қаласым келмей, өз аяғымда үйресім келе, өз проблемаларымны өзім әліге шешесім келе, кіші қолына қалып ятырға әлі мен айырты. Но шулайда тұрмыш Құдай тағаланың өзінің жазған қағидалары бар. Бізден тұрмай тұрған. Бүгінгі күнде мен бек бақытлы. Балаларым, айлелері тулы, ұнықлар бар. Иптешім ұнықлар көрмей кетті, мен ал шуға қызғаныш. Ұнықлар өзі бір байлық, өзі бір шатлық екен. Аларны сүйі өзі бір рәхәтлік бері. Ол шыны қиялланды, көрмей кетті. Мен өз тұрмышымда тілегендерім барсында еріштім, десем де бола.